Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен пісірме запеканка жасау рецептімен бөлісемін. Пиязды кішкене текшелерге бөліп тураймыз. Картопты да текшелеп тураймыз. Етті де текшелеп тураймыз. Қызанақты жартыса қиналап тураймыз. Ыдысымыздың астын майлаймыз. Ең астыңғы қабатына пиязды салып шығамыз. Үстіне картопты саламыз. Үстіне тұз, паприка және қара бұрыш себеміз. Майонез жағып шығамыз. Үстіне етті тегістеп салып шығамыз. Еттің үстіне де тұз, паприка және қара бұрыш себеміз. Қызанақты тізіп шығамыз. Үстіне майонез жағамыз. Бетін фольга қағазымен жабамыз. Тағамды 180 градус қызып тұрған пеште 50 минут пісіреміз. Ірімшікті үккіштен өткіземіз.
50 минуттан кейін фольганы ашып, тағамның үстіне ірімшікті сеуіп шығамыз. Ірімшік сепкеннен кейін тағы да 5 минутқа пеште қалдырамыз. Асымыз дайын, үстіне кинза немесе ақжелкен сеуіп, дастарханға ұсынамыз. Астарыңыз дәмді болсын. Егер рецепт ұнаса, тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруыңызды сұраймын.